Бір ауылды мысалға келтірім келіп отыр сіздерге. Оған дәлел Атыраудағы Миялы деген алақандай ғана ауыл бар. Мен өңірлерді көп аралайым, жұртпен жиі кездесем, жолда көп жүрем. Кейде таңғаларлығы кейбір пысықайлар көшеде келе жатып, терезесінен бос бөтелкелерін көліктен лақтырып, қоқыс қалдықтарын, темекі тұқылын ешбір алаңдамай лақтыра салады. Батыс Қазақстан облысындағы ағайынның ахуалы қазір арқамды аяздай қарып барады. Сәт сайын сан құбылған сандарға назар салсақ, Батыс Қазақстан облысында су тасқынынан 1292 тұрғын үйге зақым келген. 64 сантиметр құраған көріп отырмыз. Бұл салғырттыққа және келген шығындар үшін жауапты шенеуніктер заң алдында жауап беруге тиіс. Мәжілістің жалпы отырысын ашық деп жариялаймын. Құрметті әріптестер, сонымен күн тәртібіндегі мәселелердің барлығын қарап болдық. Енді депутаттық сауалдарды жариялауға көшейміз. Сөз депутат Дайрабаев Жигули Молдақалықұлына беріледі. Рахмет, Ерлан Жаханұлы. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Жұманғали Мырзаға арналады. Құрметті Серік Мағашұлы, қазақтың мал өсірсең қой өсір, пайдасы оның көл көсір деп деген мақалын алға тартып, қой шаруашылығындағы шешімі табылмаған келесі мәселелерді назарыңызға ұсынамын. Біріншіден, бүгінде қой басының саны 19.7 миллионға жетті. Егер бұл малдардың сапасын сараласақ, онда асыл тұқымды аналық қойдың басы тек 1,5 миллионды құрайды. Сонда жыл сайын қой шаруашылығына бөлінетін 9 бағытқа арналған 23.6 миллиард теңгенің нәтижесі қайда? Селекциялық асыл тұқымдық жұмыстарына жыл сайын 15.7 миллиард теңге субсидия ретінде қаралған. Отандық асыл тұқымды қойларды сатып алу үшін 7.2 миллиард теңге бөлінді. Осы мемлекеттік қолдауларды жыл сайын тек шаруашылығын жолға қойған фермерлер алатыны айқын. Олардың жасаған жұмыстарының сәйкестігі мен нәтижесін тексеретін инспекторлар мен ғылым қайда? Мен ғылым мен өндірістің сабақтастығын дамыту маңыздылығын әрдайым айтудамын. Бірақ мемлекеттік қолдау тетіктерінде бұл мәселе ескерілмей келеді. Екіншіден, қой шаруашылығының өзекті мәселелерін терең білмейтін, дегенмен кеңес беруге құлшынып тұратын кейбір популист эксперттердің шетелдік тұқымдар қошқарларын қолдану арқылы еттің де, жүннің де, терінің де мәселесін тез арада шешеміз дегендері қалың қоғамды қатты алаңдатады. Мысалы, жақында бір фермер осы қойдың жаңа тұқымына патент алыпты. Жаңа порода шығару үшін қойылатын арнайы талаптар бар. Тиісті селекциялық ғылыми ізденістер жасалынуы тиіс. Бұл апробация жұмыстары мен жұмыстары кем дегенде 1-2 жыл көлемінде жүргізіледі. Ал жаңа мал тұқымын шығару ол ғылыми жұмыс. Бірақ іс жүзінде ғылыми институттар бұл жұмысқа тартылмайды. Біз де осы тәртіпті кім қадағалайды? Егер жаңа мал тұқымы қажет болса, онда біз Қазақтың Еділбай, Сарыарқа, Ордабасы қойларымен қатар Қазақтың ұяң жүнді құйрықты, қылшық жүнді құйрықты қойлары секілді түрлерін шетелдік қойлардың генетикасын зерттеп, өзара будандастыру арқылы өнімділікті арттыруымыз қажет. Бұл жұмыстар салалық министрліктің назарынан шет қалмауын сұраймын. Осыған орай қаржыландырусыз қалған Медеубеков атындағы қой шаруашылығы ғылыми зерттеу институтына жаңадан дем беру қолдау қажет. Үшіншіден, заң аясында асыл тұқымды деп танитын 15 республикалық палаталарының жұмысына байланысты көзқарасты саралап дұрыс жолға қоймасақ, жоғарыдағы ғылымда, өндірісте, малдың генетикасында алға генетикасы да алға дамымайды. Және мемлекеттік қолдау тістегенің аузында ұстағанның қолында кетеді. Саны көп, сапасы жоқ палаталардың жұмысын ғылыммен ұштастыру керек. Төртіншіден, агроөнеркәсіптік кешеннің дамытудың 21-30 жылдарға арналған тұжырымдамасында қой шаруашылығын дамыту бойынша арнайы жол картасын әзірлеу тиіс болатын. Алайда бүгінгі таңда жол картасы немесе бекітілген дербес мемлекеттік бағдарламада жоқ. Осыған қарап қой шаруашылығына деген үкіметтің көзқарасын байқауға болады. Сонда президентіміздің агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін 70%-ға жеткізуіміз керек деген тапсырмасы қой шаруашылығына қатысты емес пе? Тәуелсіздік алған тұста қой саны 38 миллионға жетіп, жылда 105 мың тонна табиғи жүн, 267 мың тонна ет өндірілуі,
қой шаруашылығын дамыту мүмкіндіктерінің зор екенін дәлелдеді. Демек, бүгінгі таңда үкіметтің бұл саланы дамытуға қызығушылығы жоқ. Осыған орай, келесідей күрделі мәселелердің оң шешімін табуына қолдау көрсетуіңізді сұраймын. Бірінші, жүн мен теріні өңдеу бойынша кәсіпорындарды ашуға және құруға бағытталған бастамаларды бірінші кезекте қаржыландыру. Екінші, жергілікті асыл тұқымды қойлармен жұмысты жолға қою мақсатында кемінде 1000 басты тұратын отандық репродукторын құру. Үшінші, осы бағыттағы ғылым, білім мен бизнестің әлеуетін біріктіретін мамандар дайындауды жүйелі жүргізу үшін Медеубеков атындағы қой шаруашылығы ғылыми зерттеу институты базасында оқу әдістемелік орталық құру қажет. Серік Мақашұлы, біз сізді лауазымы ауыл шаруашылығы саласына жауапты тұлға ретінде білеміз. Сондықтан аталған мәселелерді тез арада жіті қарастырып, тиісті шаралар қабылдауыңызды сұраймын. Сөз депутат Толықбаев Мақсат Мәлікұлына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жақанұлы. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министріне жолданады. Олжас Абайұлы, биылғы топан судың тосын сыйын білесіздер, оны көз көрді. Қазір қарғын судың беті қайтқанымен қауіп сейілген жоқ. Тіпті қауіптің көкесі әлі алда. Оның үстіне тасқын су талай балықтың бетін ашты. Қамсыздықтың кесірінен талғармауға шамамыз келмей қалды. Тек көңілге медет болатыны сол баяғы халықтың ауыз біршілігі. Бір ауылды мысалға келтіргім келіп отыр сіздерге. Оған дәлел Атыраудағы Миялы деген алақандай ғана ауыл бар. Міне осы ауыл тұрғындары тайлы тұяқ алмай, тасқынға қарсы бөгет тұрғызып, аядай ғана ауылды аман алып қалды. Бұл ненің арқасы? Ауыз бірліктің арқасы. Ал сауыт сайман мен техника сақадай сай отырған кейбір облыс орталықтары айдың күннің аманда тасқының астында қалды. Бұл нені көрсетеді? Бұл қамсыздықты, салғырттықты, немқұрайлықты, жауапкершілік пен жанашырлықтың жоқтығын көрсетті. Құрметті әріптестер, мен осы жерде тазалық мәселесінде көтергім келіп отыр. Себебі елге тасқынмен бірге енді топалаң келеді. Өйткені қарғын судан қорғану үшін білесіздер, мыңдаған қаптар мен пакеттерден бөгет тұрғыздық. Полиэтилен клеенкаларды пайдаландық. Енді су кеткен соң осы қаптарды түгін қалдырмай түгел жинап алмасақ, ертең экологиялық апатқа тап боламыз. Оның үстіне сай-саладан келген су қаншама күл қоқыс, қалдық, аң-құс пен малдың өлексүлерін ағызып әкетті. Осы жемтіктерді жедел арада залалсыздандырмасақ, жаңағы мен айтып отырған топалаң түрлі дерт пен ауруды таратады. Қазір ел бойынша таза Қазақстан дейтін тазалық айлық өтіп жатыр. Бірақ осы шара президент айтқандай әлеуметтік желілердегі әдемі роликтер үшін жасалатын бір реттік акция емес. Күнделікті өмірдің салты болуы шарт. Науқаншылықты қояйықшы. Себебі қоғамдық орындар, қоршаған ортада тазалық сақтау, жасыл желекті күтіп баптау тек арнайы қызметкерлердің ғана емес, әрбір азаматтың міндеті. Осындай өндеуді ортаға тастағым келіп отыр. Мына Сингапур, Жапония, батыс елдерін айтпай-ақ қояйық. Мына іргеміз отырған көрші өзбек ағайындардың тазалығына таңдай қағып таңғаламыз. Ал мұндай мұнтаздай тазалық өзінен өзі жасалмайды. Оған жоғарыда жаңа Мел ауыл мысал келтірдім ғой. Демек, тазалық әрбір азаматтың өзінен өз жауапкершілігін сезінуінен, тәртіпті сақталуынан басталады. Мына Алматының іргесінде Алтын Орда дейтін базар бар. Барсаңыз енді күл қоқыс, шаң тозаң, Алатаудың баурайында әсем қала Алматы осы ма деп кейде еріксіз кейісің. Жалпы енді мәдениетіміздің жетісіп тұрған шамал мойында көрек. Көлікте келе жатып, темекіні де лақтыра саламыз, түкіре саламыз. Мына футболда стадионға барсаң да, кинотеатрға барсаң да ішіп жегеніміз сол жерде қалады. Енді мына көкөш қысақта сол. Табиғат десем бізде ұлттық парктың бәрі қаз қоқыс. Кейде біз ана үйде қоқысын подъезге лақтыра салатын адамдар да бар. Онда батырып айтуымыз керек. Сондықтан бізге сананы өзгерту керек, тазалықты кәдімгі құндылық тіпті керек болса, тәртіп ретінде дәріптеуіміз керек. Мынандай ұсыныстар бар. Мына бір реттік акциялар емес, ел үкіметі қоғамда тазалық сақтау мәдениетін қалыптастыруға арналған кешенді бағдарлама әзірлеп, іске асыру керек. Оқу ағарту министрлігі мектеп оқушылары арасында экологиялық санатты ағартушылық сынып сағаттарын өткізуді жолға қойғаны жөн деп есептеймін. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының мүшесі Мақсат Толықбай. Сөз депутат Мұқаев Дәулет Төлеутайұлына беріледі.
Рахмет, Ерлан Жаханұлы. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министріне. Менің де сауалым әріптесім Мақсат Толықбайдың көтерген мәселесімен толығымен үндес. Дана халқымыз таза болса табиғат, аман болар адамзат деп бекер айтпаған. Бұл сөздің мәні терең. Өйткені адам баласының бүкіл тұрмыс тіршілігі барша өмірі табиғатпен біте қайнасып жатыр. Қоршаған ортаның адам саулығы мен жай-күйіне тікелей әсер ететіні сөзсіз. Сондықтан маңайымызды таза ұстау, қоршаған ортаны күтіп баптау, табиғатты аялау өте маңызды. Мен өңірлерді көп аралайым, жұртпен жиі кездесем, жолда көп жүрем. Кейде таңғалдырлығы, кейбір пысықайлар көшеде келе жатып, терезесінен бос бөтелкелерін көліктен лақтырып, қоқыс қалдықтарын, темекі тұқылын ешбір алаңдамай лақтыра салады. Қоғамда әлі де азаматтарымыздың қалдықтарды арнайы қоқыс тастайтын орындарға салу мәдениеті қалыптаспай отырғаны жасырын емес. Мысалы, пластик, әйнек және де жаңа аталған полиэтилен пакеттердің шіруі мың жылға дейін созылады. Мұның жер анамызға, адамзат баласына, келер ұрпаққа тигізер залалы зор. Осы ретте дамыған елдердегі дей тазалық мәдениетін қалыптастыратын шараларды қолға алу керек. Оның шешімі жалпы жұртты қоршаған ортаны тазалауға жаппай жұмылдыру, күнделікті тазалықты өмір салтымызға айналдыруы қажет. Мысалы, аптаның бір күнін нақтылап айтсақ, әр бейсенбіні таза бейсенбі атты шынайы халықтық шараға айналдырсақ екен деймін. Адамдарды мәжбүрлеп емес, керісінше өз ықыласымен, тұрған жеріне деген жанашырлықпен атсалысуына жағдай жасайық. Біз сол кезде ғана күн түн демей, күннің ыстық суығына қарамай көшені тазалап жүрген ата-апаларымыздың еңбегін бағалауды үйренеміз. Ол үшін әлеуметтік желідегі миллиондаған оқырманы бар танымал тұлғаларды, қоғам белсенділерін, ел тұрғындарын осы ортақ іске бірге атсалысуға шақырам. Қадірлі ағайын, қашанда ұйымдасқан, ұтатынын, біріккен жеңетінін білетін ұлтпыз. Ел біздікі, жер біздікі. Рахмет. Сөз депутат Сәрсенғалиев Нартай Аралбайұлына беріледі. Рахмет, құрметті Дания Мадиқызы. Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Бектеновке. Бүгінгі депутаттық сауалым қарғын су қара шаңырағын ағызып әкеткен ағайынның арызы. Қызыл су арнасынан адасып аққанда қыларға амал таппаған адамдар, топан судың беті қайтқанда далада қаңғырып қаламыз ба деп қорқып жүр. 60 күн тасыған су 6 күнде қайтқанмен қияметін қайтарып әкетпейді деп дәл екі апта бұрын осы мінберден айтқаным да сол еді. Жерінің 800 шақырымынан жайық өзені ағып өтетін Батыс Қазақстан облысындағы ағайынның ахуалы қазір арқамды аяздай қарып барады. Сәт сайын сан құбылған сандарға назар салсақ, Батыс Қазақстан облысында су тасқынынан 1292 тұрғын үйге зақым келген. Соның 116-сы Қаратөбе, 243-ші Сырым, 218-і Бөрлі, 649-ы Теректі, 43-ші Бәйтерек, 6-ауы Тасқалауданда, ал 17 үй Орал қаласында орналасқан. Су астында қалған үйдің сыз тартатыны, қабырғасы көгеріп, көпшілікті күркілдеген көк жөтелге душар қылатыны сараптамасыз-ақ саналы адам түсінетін дүние. Батыс Қазақстан облысындағы тағы бір күрделі ахуал саяжай мәселесіне қатысты. Деркөл, Шаған және Жайық өзендеріндегі су деңгейінің көтерілуі салдарынан 14839 саяжай учаскесін су басқан. Оның 14466-ы Орал қаласында, 112-сі Бәйтерек, 245-сі Бөрлі, 16-сы Теректі аудандарында орналасқан. Ол жақта мыңдаған адам тұрады. Саяжай дегенің қазақ үшін демалыс күндерін өткізетін емес, тұрақты тұратын орынға айналғалы қашан. Соның өтемақысына қатысты түсініспестік әлі тоқтамай тұр, бұл өкінішті жағдай. Өйткені ағынды судың астында қалған саяжай иесіне қанша ақша беріледі, немесе қашан қай жерден басқа үй ұсынылады, бұл деректер әзірге орталықтандырылмаған. Ақпарат жұртқа жедел жетуі шарт еді. Тасқын су тосыннан келгенде тосып үлгермеген мыңдаған қандас қазір Батыс Қазақстан облысында сең соққан балықта есеңгіреп қалды. Олардың әкімдікке барып жанайқайын жеткізгенін дүйім жұрт көрді. Сондықтан онсыз да қарғын судың салдарынан қара шаңырақсыз қалған азаматтардың заңды талаптарын уақытылы орындауымыз қажет. Себебі мемлекет басшысы айтқандай, салаға жауапты шенділер жауапкершілік алудан қашып жүргенде ел ертең қақаған қыста қатып қалады. Нақты ұсыныс талаптар: бірінші, су астында қалған баспана мен саяжайларды бағалау тиіс комиссия жұмысын бірізге келтіру керек. Сол үшін әр аймақтағы комиссияның әр үй бойынша қорытындысы, негіздемесі, фото-видео дәлелдемелері нақты бір жерге жинақталуы тиіс.
Екінші, баспанасы қираған саяжай иелерінің өтемақысы әділетті толық бағалануы қажет. Үшінші, әр үйдің, саяжайдың, техникамен төрт түліктің өтемақысы қашан төленетіні әр қорытындының ішіне жүктелсін. Ол ақпараттармен барлық азаматтың танысу мүмкіндігі болуы шарт. Төртінші, су астында қалған мыңдаған саяжайдың ауласында лас қалдықтарға арналған шұңқырлары болды. Демек ондағы қалдықтар су бетіне шықты. Сондықтан ол аумақтарға дереу санитарлық профилактикалық шаралар жүргізу қажет. Бесінші, үкіметтің маңызды қаулыларын бүгінгі төтенше жағдайға сәйкес өзгерту керек. Олардың осындай төтенше жағдайдағы үй беру, қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен өтемақы төлеу тетіктерін қайта қарау керек. Нақтылап айтайын. Төтенше жағдай салдарынан тұрғын үйсіз қалған азаматтарға тұрғын үй беру қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 2014 жылғы 21 қарашадағы нөмірі 1222 қаулысына өзгеріс енгізу керек. Және жеке тұрғын үй қорынан жалға алынған тұрғын жай үшін азаматтардың жекелеген санаттарына төлемдер тағайындау және жүзеге асыру қағидаларын бекіту туралы уәкілетті министрліктің 2022 жылғы 8 ақпандағы нөмірі 60 бұйрығына өзгеріс енгізілсін. Дәл осы қаулыларға қатысты өзгерістерді мінекей толықтай құжат түрінде дайындадық. Дәл осы сауалмен бірге жолдайтын боламыз. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының мүшесі депутат Нартай Сәрсенғалиев. Сөз депутат Құспан Абзал Темірғалиұлына беріледі. Рахмет. Қазақстан Республикасының бас прокурорына. Биылғы су тасқыны Қазақстан тәуелсіздік алғалы 10-шы ірі су тасқынына жатады. Алайда осы кезге дейін су тасқынының алдын алмағаны немесе салғырттық танытып жол берген үшін ешбір жоғары лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылмаған. Бұл жерде мен жергілікті атқарушы органның, яғни әкімдердің жауапкершілігі туралы айтып отырмын. Неге жергілікті атқарушы орган? Өйткені өзен бойындағы су жайылмаларынан жер берген, саяжайларды іс жүзінде тұрғын үйге айналдырған, яғни жарық, газ тартып, азаматтарды тұрақты тіркеуге рұқсат берген, ол үкімет емес, басқа емес, жергілікті атқарушы орган, яғни әкімдіктер. Ал келтірілген шығындарды өтеу салмағы әркез мемлекет мойнына артылады. Құрметті Берік Ноғайұлы, өзіңіз жақсы білесіз, қылмыстық кодекстің 3-ші бабында аса ірі залал және ауыр зардап деген ұғымдар бар. Биылғы су тасқында мемлекет те, азаматтарымыз да аса ірі көлемді шығынға ұрынды. Өкінішке қарай адамдарымыздан да айырылдық. Президент су тасқынына байланысты сізге нақты тапсырма берді. Сондықтан мен бір топ депутат болып аяқтай барып жағдайды зерттеген екі өңір, Батыс Қазақстан облысы және Атырау облысының Құлсары қаласы мысалында тексеруді бас прокуратура деңгейінде кешенді түрде ұйымдастыру қажет деп есептеймін. Құлсарыға қатысты жергілікті белсенділер, облыстық, аудандық мәслихат депутаттары Жем өзені бойындағы заңсыз салынған бөгеттер туралы мәселені былтыр 2023 жылы көтеріп, жергілікті әкімшілік пен прокуратура тарапынан ешқандай қолдау таба алмағаны себепті оларға сенбейді. Барлық тиісті құжаттар, фактілер менің қолымда бар. Батыс Қазақстан облысына қатысты су 2011 жылдан кем болмайтыны туралы сала мамандары дәл Құлсарыдағыдай өткен 2023 жылдан бастап айта бастады. Биылғы жылдың қаңтар айында жергілікті Надежда, ақпан айында Республикалық Время газеттерінде материалдар жарияланды. Бірақ сол су келіп жеткенге дейін тиісті шаралар қолданылмады. Әбден тақағанда жергілікті атқарушы орган паникаға салынып, бүкіл республиканы дүрліктіріп, жан-жақтан техника мен еріктілерді алдыртты. Су деңгейі 10 метрден асып кетеді деп бөгеттер соқты. Адамдарды шұғыл эвакуациялады. Қазақстанда айтпағанда шетелден гуманитарлық көмектер алдырды. Нәтижесінде келген судың максималды деңгейі 8 метр 64 сантиметр құраған көріп отырмыз. Бұл салғырттыққа және келген шығындар үшін жауапты шенеуніктер заң алдында жауап беруге тиіс. Екіншіден, 2011 жылы орын алған су тасқынынан Батыс Қазақстан облысының билігі сабақ алмағанға ұқсайды. Сол кезде де бүкіл мамандар өзен жағасынан үй салуға рұқсат бермеу керек деп дабыл қаққан болатын. Енді сол жерлер тағы да суға кетті. 2011 жылы Самал ауданы саяжайын тұрғындарына деп мемлекет облыс орталығына үй салып берді. Алайда саяжай жерлерін мемлекет қорына қайтарып алған жоқ. Енді сол саяжай тұрғындарына мемлекет тағы да үй салып беру керек пе? Ол аз болғандай 2011 жылдан кейін Орал қаласының төңірегінен көрінеу суға кететін жерлерден жаңа тұрғын үйлер, іс жүзінде жаңа мөлтек аудандар пайда болды. Соның бірі толықтай суға кетіп қалған Нұрлы жер ауданы. Схема өте қарабайыр, бірақ ол ондаған жылдар бойы еш кедергісіз жұмыс жасауда. Әкімдікке жақын пысықтар мен пысықайлар гектарлап тегін жер алып алады да қара халыққа 10 сотықтан бөліп сатады, болды. Нәтижесінде жергілікті әкімдік қызметкерлері сол жерді бөлу мен берудің қызығын көреді, қарапайым халық зардабын тартады, ал барлық шығынды мемлекет өз мойнына алады.
30 жылғы ескі схема қашанғы жалғаса бермек? Төртіншіден, жергілікті органдар бұл фактілерді объективті тергеп тексере алатына тұрғындар ғана емес, мен де сене алмаймын. Оған нақты мысал, биыл қаңтар айында Орал қаласы әкімінің 2015 жылғы шешімдеріне қатысты сот актілерінің заңсыздығы туралы сіздің атыңызға депутаттық сауал жолдаған. Сіз дереу шара қолданып, өз қолыңызбен наразылық енгізіп, жоғарғы сот ол шешімдердің күшін жойды. Нәтижесінде Венера саяжайындағы 700-ден астам жер учаскесінің әкім тарапынан заңсыз берілгені жоғарғы сотпен түпкілікті бекітілді. Егер осы жерлерге тұрғындар үй салып алса не болатын еді? Бүгінгі күні шатырына дейін су астында жатып, мемлекет оларға үй салуға тиіс болатын еді. Ал сол қаңтар айында Батыс Қазақстан облысының прокурорының өзіне берген материалдар бойынша ол жақтан күні бүгінге дейін еш хабар ошар жоқ. Мысалы, Бәйтерек ауданының прокуроры жер ресурстарын басқару комитетімен анықталған заңбұзушылықтар бойынша әуелі сотқа талап арыз беріп, кейін сот шешім шығармай тұрып, еш себепсіз қайтарып алған. Егер басқа мемлекеттік орган осындай әрекет жасаса, прокуратура коррупция деп айқай салып шыққан болар еді. Ал Батыс Қазақстан облысының прокуроры көзге анық ұрып тұрған осындай фактілерді жеке өзіне ұсынсам да, аудан прокурорына да, жер бойынша республикалық уәкілетті орнына анықтаған заңбұзушылықтар бойынша да еш шара қолданбай отыр. Соңғы 2-3 жыл көлемінде облыста жерге қатысты жемқорлық фактілері мен әкімдіктің тіпті облыс прокуратурасының лауазымды қызметкерлеріне сот үкімдері шықты. Ең соңғы факт, төтенше жағдайды бүкіл ел дүрлігіп жатқанда Орал қаласының архитектор пара алу үстінде ұсталды. Бұл фактілер тек Батыс Қазақстан облысы мен Атырау. Депутат Құспанов, микрофонын қосыңыз. Бұл фактілер тек Батыс Қазақстан облысы мен Атырау емес, барлық өңірге тән жағдай. Бұдан шығатын қорытынды біреу, жер заңнамасына қатысты кең көлемді кешенді тексеру тек республикалық деңгейде ұйымдастырылса ғана нақты нәтиже болады деп есептеймін. Мен өз тарапынан осындай комиссия ұйымдастырылған жағдайда қолымдағы барлық материалдарын бөлісуге дайынмын. Рахмет. Құрметті әріптестер, сонымен депутаттық сауалдар жариялап болдық. Мәжілістің жалпы отырысы жабық деп жариялаймын. Рахмет, сау болыңыздар.